Өзбекстанда Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті өтіп жатыр. Бірнеше мемлекет басшылары бас қосқан жиында Қасым Жомарт Тоқаев бірлестікке мүше елдердің қорғаныс ведомстволары мен арнайы қызметтер арасында әскери-саяси әріптестікті арттыруды ұсынды. Себебі экстремизм, терроризм және сепаратизмге қарсы күрес ұйымның негізгі қағидасының бірі болып отыр. Әрі мемлекеттердің егемендігі мен территориялық тұтастығын қорғау, ішкі істеріне араласпауда өзектілігін жойған жоқ. Яғни басты міндет аймақтық қауіпсіздікті нығайту. Президент Шанхай ынтымақтастық ұйымын жаһандық экономикалық платформаға айналдыру қажет деді, өйткені бірлестік адами, ресурстық және технологиялық әлеуеті бар әлемнің қарқынды дамып келе жатқан экономикасын біріктіреді. Мәселен, қазір әлемдік жалпы ішкі өнімнің шамамен 1/4 бөлігі ұйымға мүше мемлекеттердің үлесіне тиесілі, яғни 23 триллион доллардан асып жығылады. Сәйкесінше энергетикалық ресурстардың, көмірдің, сирек металдардың және жаңартылған энергия көздерінің байқоры бар. Сондай-ақ саммит барысында Қасым Жомарт Кемелұлы транзиттік көлік секторы, азық-түлік және энергетикалық қауіпсіздік мәселелеріне де тоқталды. Президент пікірінше, Транскаспий халықаралық көлік бағыты бойынша темір жол тасымалы мен Қазақ-Қытай шекарасында 3-ші темір жол өткелінің құрылысын салу логистикалық байланысты жақсартудағы маңызды жетістіктер болып отыр. Қорғаныс ведомстволары мен арнайы қызметтер арасында әскери-саяси ынтымақтастықты арттыруды ұсынамын. Осы ретте Шанхай ынтымақтастық ұйымының Орталық Азия өңірлік ақпараттық үйлестіру орталығымен арадағы қатынастарды нығайту маңызды рөл атқара алады. Ұйымның ақпараттық кеңістігін қорғау инфрақұрылымын құру үшін киберқылмыспен күрес мәселелерінің өзектілігі арта түседі.